саламатсыздар ма оқушылар біз келесі бір тағы нұсқаны талдап жіберейік сіздермен так испиджаб деген қала махмуд қашқаридың еңбектерінде ол сайрам қаласы омен испиджаб бізде сайрам мұны айтқан бізде махмуд қашқари махмуд қашқари өмір сүрді 11 бірінші ғасырда так жамиғат тауарих кітабының авторы кім Таварих, қадырғали жалайри жамиғат тауарих қадырғали жалайри бір мың жеті жүз он сегізінші жылы қазақ жерінде салынған бекініс ол семей бір мың жеті жүз он сегізінші жылы қазақ жерінде салынған бекініс семей так қазақ жерін басқару туралы комиссия қашан құрылды он тоғызыншы ғасырдың алпысыншы жылдары сонымен қазақ жерін басқару туралы комиссия құрылды он тоғызыншы ғасырдың алпысыншы жылдары ұлы отан соғысы жылдары қырық бір қырық бес тар жол тайғақ кешу кітабының авторы кім сәкен сейфуллин тар жол тайғақ кешу сәкен сейфуллин еңбегінің авторы так он екінші он ғасырда жетісу өңірінен ығыстырылған тайпа а қарақтайларды жетісу өңірінен ығыстырған тайпа наймандар сонымен қарақтайларды жетісу өңірінен ығыстырған наймандар ерте орта ғасырларда найман керей жалайырлар қаяқта жақта тұрды моңғолияда оен бұрын найман керей жалайырлар тұрған жер моңғолия бабаша қатын кесенесі он он бір <coughs> ой кешіріңіздер та бабажа қатын кесенесі он он бір он бесінші ғасырдың аяғында қазақ хандығының негізгі қарсыласы мұхаммед шайбани сонымен қазақ хандығының негізгі қарсыласы мұхаммед шайбани әбілхайыр ханнан кейін кіші жерінде хан болғандар ол жерді кезде бізде нұралы батыр сомен кіші жүздің ханы әбілхайыр ханнан кейін кіші жүздің хандары нұралы батыр жоңғарлардың ташкент түркістанды жаулап алған жылы 1725. мың жеті жоңғарлар ташкент түркістанды басып алды бір мың жеті тұрған ғалым саяхатшы әрине ол шоқан уәлиханов верныйда тұрған шоқан уәлиханов қазақстанда облыстық статистикалық комитеттер қашан құрылды алпысыншы жетпісінші жылдары қазақстанда облыстық статистикалық комитеттер құрылды алпысыншы жетпісінші жылдары бір мың жеті жүз тоқсаныншы жылы жер аударылып сонда қайтыс болған ол нұралы бұл ол неге жер аударылған уфаға бұл кіші жүздің ханы сонымен бір мың жеті жүз тоқсаныншы жылы жер аударылып сонда қайтыс болған нұралы уфа деген қалаға башқұртстанға жер аударылды түркістанда байырғы халықты күштеп әскерге шақыру қашан болды бір мың тоғыз жүз жиырма бір сонымен түркістан халқын күштеп әскерге шақырды бір мың тоғыз жүз жиырма бір көрнекті әйелдер қозғалысының өкілі әрине ол оразбаева сонымен көрнекті көрнекті яғни беделді қозғалыс өкілі оразбаева кеңшар директор, оны білесіңдер өздерің худенко кеңшар директор худенко дүниежүзі тілдерінің даму заңдылықтарын талдаған олжас сүлейменовтың еңбегі жазу тілі олжас сүлейменовтың тіл туралы кітабы жазу тілі рабиға сұлтан кесенесі қай қалада түркістанда рабиға сұлтан биінің бесенесі түркістанда так монша отырар әрине отырар тараз та, деген қалалар бар моншалар қызыл армия орынбор мен оралды басып алды бұның жауабын білмедім енді оны іздеп көру керек так бүкіл қазақ ұлтының бас қосқан кеңесі ол әрине құрылтай со бүкіл қазақ ұлтының бас қосатын кеңесі бізде құрылтай деп аталады бір мың тоғыз жүз бесінші жылы жиырма бірінші қарашада патша билігіне қарсылық білдірген әскери гарнизон орналасқан жер ол жаркент сонымен бір мың жылы әскери гарнизон орналасқан жер жаркент так шоқан уәлиханов атындағы институт шығарған журнал 98 сегізінші жылы ол отан тарихы шоқан уәлиханов атындағы институт отан тарихы ал қайталап жіберейік сонымен испиджаб деген қала ә, сайрам жамиғат тауарих қадырғали жалайри 1718 мың жеті жүз жылғы бекініс семей қазақ даласын басқару туралы ереже дайындалды 19 тоғызыншы ғасырдың алпысыншы жылдар ұлы отан соғысы 41 бір тар жол тайғақ кешу сәкен сейфуллин қарақатайларды жетісудан ығыстырып тастаған наймандар олар моңғолиядан келді наймандар наймандар керей жалайырлар бұрын тұрған жер моңғолия баба қатын кесенесі он он 15 бесінші ғасырда қазақ хандығының қарсыласы мұхаммед шайбани әбілқайыр ханнан кейін кіші жүзде хан болғандар нұралы батыр жоңғарлар түркістан мен ташкентті басып алды бір мың жеті тұрған ғалым шоқан уәлиханов облыстық статистикалық комитеттер құрылды 19 тоғызыншы ғасырдың алпысыншы жетпісінші жылдары бір мың жеті жүз жер аударылып сонда қайтыс болған кіші жүз ханы нұралы түркістанның бұрынғы халқын күштеп әскерге шақырды жиырма бір әйелдер қозғалысының көрнекті өкілі оразбаева кеңшар директор худенко олжас сүлейменовтың тіл туралы еңбегі жазу тілі рабиға сұлтан бенің кесенесі түркістанда бонша отырар мынау бүкіл қазақ ұлтының бас қосатын жиналыс құрылтай бір жыл 21 жүз бесінші жылы жиырма бірінші қарашада патша билігіне қарсылық білдірген әскери гарнизон орналасқан жер жаркент Шохан уәлиханов атындағы тарих және этнология институты 98 сегізінші жылы шығарған журнал отан тарихы